Экспо 2017 көрмесін өткізу аясында ұзақ мерзімді ұлттық жоспар түзілет. Құқықтық, рәсімдік, қаржылық құжаттар нақтыланады. Үш айға созылатын көрмеге қатысатын 5 миллион саяхатшыны қабылдауға жан-жақты дайын болуымыз керек. Бұл жөнінде президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жетекшілігімен өткен мемлекеттік комиссияның отырысында айтылды. Жиында экспо көрмесін өткізуге жұмсалатын шығындарды есептеу, көрмеге арналып салынатын нысандарды шарадан кейінде халықтың пайдасына жарату жайы сөз болды. Шараға мемлекеттік органдардан бастап барлық үкіметтік емес ұйымдар, аймақтардың әлеуеті, ғылыми зерттеу институттары түгелдей тартылады. Жалпы ел тарихында бұрын-соңды болып көрмеген ауқымды іс-шараны өткізу үшін жаңа үйлестіруші орган құрылмақ. Бұл мекеме экспо корпорациясы деп аталады.